Birinci round. Сонымен бірінші раунд тау тұлғалы файтерлардың тартысы. Бір ғана соққы, бір ғана қателік. Бұл жерде кездесудің тағдырын шешуі мүмкін. Қарсыласын сұлатып тастайтындай, таш шайнап құм түкіретін спортшылардың тартысы бұл. Сол себепті де біз сіздермен бірге егер де дәл бірінші жекпе-жектің сценарийі қайталанса, еш таңданудың қажеті жоқ. Жайық және Алимжанов өз өнерін ортаға салады қазір. Жанболат өздеріңізге де түсінікті болу үшін айта кетейік, қызыл шолақ шалбармен өнер көрсетеді. Алимжанов сәйкесінше көк шолақ шалбармен өнер көрсетуде. Сонымен төрт тағандағы арпалысты біз бүгін сіздермен бірге тамашаладық, бірақ бар болған 10 секунд аяқталды. Естеріңізге сала кетейік, бүгін дебют алғашқы жекпе-жегін Ильяс Әлгериев нәтижелі аяқтады. Қарсыласын гильотинаға салып, қылқындыру әдісімен жеңіске жеткен. Сонымен торға жақын аймақта қарсыласын соққының астына алған және бұл жерде ауыр соққылар, өйткен спортшылардың салмағын естен шығармай, бұл жерде әр соққының қаншалықты оңайға соқпайтындығын ескеруге тиіспіз. Спортшылардың салмағына тоқтала кетейік. Жайық Жанболат 112 келі, ал Омар Алимжанов 115 келі. Қарсыласын шегелеп тұрып қаз маңдайына бұл ауыр соққыларды бағыттауда. Жарыстың өту тәртібіне сәйкес естеріңізге сала кетейік, 3 раунд 5 минутта. Ендеше қазір бір барлау әрекеттерін жүзеге асырып жатыр деп айта алмаймыз, өйткені қарсыласын қазір толық маунтқа шығып алып соққыларды жаудыртуға уақытта жеткілікті қазір Алимжановта. Екіншіден мүмкіндікте Алимжанов беруде, енді қолын байлап ұстауға тырысады жақ, бірақ шынтақпен жасалған соққылар қазір Жанболат үшін біраз кедергі болуы мүмкін. Сонымен қарсыласты қос қолдап бұл жерді қылқындыруға да болады. Бұл енді Шавкат Рахмоновтың мәнерінде, немесе дағыстандық файтерлардың сүйікті әдістерінің бірі дейік. Дәл осы жерде қылқындыру әдісін жүзеге асыра бастады, алайда бұл әрекеттен нәтиже шыға ма? Сонымен бұл жерде енді оңай емес. Және осылайша екінші жекпе-жекте мерзімінен бұрын аяқталды. Құрметті көрермендер, біз бүгін дәл осы тәртіппен жүре беретін болсақ, онда 3-4 сағатқа жоспарланған жекпе-жек кеші бар болғаны 1 сағаттың айналасында аяқталуы мүмкін. Өйткені екінші қатарынан екінші айқас, екінші жекпе-жек бірер минуттың аясында аяқталды. Бірінші жекпе-жек тіпті 29 секунд аяқталғанын еске салайық. Ендеше есеп енді бірде бір дейміз бе? Өйткені бірінші айқаста қазақстандық 8 бұрыш саңылағы жеңіске жетсе, енді араға уақыт салып енді алашапанды ағайындар өкілде өз шеберлігін дәлелдеді. Бұл кездесудің бірінші раундтың 2-ші минуты мен 51-ші секунда қылқындыру әдісімен жеңіске жеткен көк бұрыштағы жауынгер Омар Алимжанов, Өзбекстан. Омар Алимжанов тау тұлғалы спортшы. Дене тұрқына зер салсаңыздар, біздің отандасымызға қарағанда функционал тұрғыда жақсы дайындықпен шыққан екен.